Кеш жарық достар, ойдайын қолдап жатыр екенсіңдер. Рахмет көп-көп. Айтыңыз, біз сізді тыңдаймыз деп жатыр екен. Рахмет қолдауларыңызға, маған мотивация беріп жатсыздар. Енді 20% ештеңе емес, 20% норма. Енді тыңдағыларың келмесе қайтем, мені удалить етіп тастасаңдаршы. Біреу қалай удалить етем сені деп жатыр, удалить ете берем деп құрсын, ренжімеймін мен. Ренжімеймін никак. Ал той туралы мен ақпаратты көп неге айтты деп ойлайсыздар? Тойға қазір расход көп, китайский ойыншықтар көп шашылады. Тек қана ресторанның ақшасын төлеп отырған жоқсыңдар ғой. Тұрып тұрған тос сөйлеген адамдардың бәріне жаңа кесе тарату, графин тарату, қоятын емессіңдер, көрпе тарату дегендерді қоймай атсыңдар. Ақтөбе деген үстіне көрпелердің бәрін әкеліп дүкендер көп ашылып жатыр. Тойдың дүкені көп ашылып жатыр достар. Расходты азайту керек. Көрдіңіздер ма? Тойға деген расходты, шашуды, көп расход тойға шашылмау керек достар. Менің айтайын дегенім сол, боқташаққа ақшаларын жібермей қойыңдар. Не қоямыз дейсіңдер ғой? Не береміз дейсіңдер ғой? Ештеңе бермей қойыңдар, столға шоколадты жазып, аты жөнін қоюға болады. Оны себебі балдарына апарып береді, мәз болады ғой жеп. Қалған боқташақ арқаланған 2-3 ала сумканы арқалап діңкелерін құрды ғой, той жасағандар, білесіңдер ғой. Енді оны өтірік, ойбай, өтірік айтасың демей қойыңдар. Мен де тойға баратын адамның бірімін енді, тойдан қалмайтын. Если неге аласың деп жатсыңдар ғой, енді берсе, ниетімен беріп тұрса аламыз. Аламыз. Ұялмайсың ба, позор етіп айтуға, о ниет берді ғой деп жатсыңдар. Құрсын несіне ұялып болып отырған заттарды алдым. Айтуың керек, дальше көп расходтанып, өйтіп шашылмай қойсын. 2 жастың бақытын тойын істедің ба, норма. Қарағандар боқташақтар пайдасы етпейді ғой. Керек болса адам, маған мысалы кесе керек болса барып болмайым ба? Сен тойыңа қарап тұрмаған шығар. Өлтіресіңдер. Маған тіркеліп бұлайық басыңыздар.